Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Жансая Қожахмет, қайырлы таң. Қытай астанасы Бейжіңде бір белдеу, бір жол екінші экономикалық ынтымақтастық форумы басталды. Жоғары дәрежелі саммитке 160 мемлекеттің ресми делегациясы қатысуда. Оның ішінде 40 шақты елдің президенті мен үкімет басшылары да бар. Қазақстандық делегацияны еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев бастап барды. Шараның ашылу салтанатында Нұрсұлтан Назарбаевқа Қытай Халық Республикасының төрағасы және Ресей Федерациясының президентімен қатар сөз берілді. Ауқымды жиын алаңында ой өрбіді. Территорию Казахстана пересекают 11 трансконтинентальных маршрутов, 5 железнодорожных, 6 автомобильных. Через казахстанскую сеть магистральных нефтепроводов, газопроводов осуществляются поставки, транзит энергоресурсов от России, Казахстана, Туркмении в рынки Азии и Европы. Мы видим, что шелковый путь вновь меняет мировой уклад, создает новую глобальную реальность. Он на деле опровергает многие теории краха глобализации, жесткого регионализма. Қазақстан мен Қытай арасында көліктік логистикалық салада тығыз әріптестік орнаған. Бұл екі ел арасындағы сауда экономикалық ынтымақтастықты нығайта түспек. Бір белдеу, бір жол жобасы аясында еліміз Еуропа мен Азия арасындағы негізгі транзиттік елге айналды. Қазірдің өзінде Қытай мен шекарада кедергісіз сауда жасау үшін қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағын құру жұмысы толығымен аяқталған. Онда 79 қатысушы тіркелген. Бір белдеу, бір жол бұл бүгін ғана пайда болған жоба емес. Оның тамырында тарихтың жаңғырығы бар. Себебі Европа мен Азия елдердің тарихи байланысы қайта жанданды. Ал Қазақстан осы байланыстың бел ортасында тұр. Экономикалық белдеу өз жолындағы көптеген елдердің сауда саттығына орасан зор пайдасын тигізді. Тек өткен жылдың өзінде елімізбен Қытай арасындағы алыс-беріс 426 миллион долларға жеткен. Қытайлар Қазақстанның бидайын көп сұрайды екен. Сондықтан сол елге 562 мың тонна бидай жіберіліпті. Ал көршіміз Қазақстан арқылы Европа және Орталық Азия бағытына, Каспи маңындағы Түркия, Грузия, Иранға өз жүктерін еркін тасымалдайды. Екі жыл бұрын елбасы Қазақстанға жақындағы 4-5 жылдың ішінде транзиттен түсетін пайданы 5 миллиард долларға дейін жеткізу қажет деген сондай мақсат қойған болатын. Қазір енді мына транзитпен өтіп жатқан пойыздардың санына қарайтын болсақ, бұл мақсатқа біз жақындағы 2-3 жылда жетеміз деген сондай сенім бар. Мысалы, былтырдың өзінде темір жолмен жүк тасымалы осы екі бекет арқылы 14 миллион тоннаға жуық жүкті тасымалданды. Бір белдеу, бір жол мегажобасы аясында Ляньюнган кемежайындағы Қазақ-Қытай транзиттік логистикалық базасы тұңғыш рет тынық мұхитына жол ашты. Енді Қазақстан Еуразияны алып мұхитпен байланыстыратын маңызды көліктік хаб саналады. Бүгінде Батыс Еуропа, Батыс Қытай тас жолының 3000 шақырымға жуығы елімізге тиесілі. Қытайдан тасымалданатын өнімдер 16 тәулік ішінде Еуропаға жеткізілуі тиіс. Айтпақшы, бұл жолы құрық айлағынан 2,5 миллион тонна данаса жүк тасымалданады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1 миллион тоннаға көп. Бір белдеу, бір жолға 6 жыл толды. Жобаның Қазақстан мен Қытайға берері мол. Өздеріңіз білесіздер, аталған жобаны 2013 жылы 42 айында Қытай төрағасы Си Цзиньпин Қазақ еліне бірінші мемлекеттік сапармен келгенде ұсынған болатын. Сол кезде Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бұл бастамаға бірден қолдау білдірді. Содан бері Қазақстанның нұрлы жол жаңа экономикалық саясатымен Қытайдың жібек жолы экономикалық белдеуі үйлесімді жұмыс жасап келеді. Бүгінде құны 27 миллиард ақш доллар құрайтын 55 индустриялық инвестициялық ірі жоба басталды. Оның 9-ы пайдаға жарап жатыр. Соңғы 10 жылда еліміздің көліктік саласын дамытуға шамамен 30 миллиард доллар инвестиция салынған. 2000 шақырымнан астам темір жол төселді. Каспий теңізіндегі порттың қуаттылығы 26 миллион тоннаға дейін ұлғайтылыпты. По сравнению с традиционным морским путем. Теңіз арқылы тасымалданатын жүк 40-45 тәулікті алса, біздің жолдар арқылы 15 күнде діттеген жерге жеткізіледі. Өткен жыл автокөлік және темір жол арқылы 19 миллион тонна транзиттік жүк тасымалданды. Бұл 2017 жылмен салыстырғанда 6%-ке жоғары көрсеткіш.
Жобаның жемісті жүзеге асуының арқасында бірқатар елдің экономикасының тамырына қан жүгірді. Жалпы Жібек жолы экономикалық белдеуін сақа сарапшылар елмен елдің ынтымақтастығын нығайтатын алтын көпір деп бағалап отыр. Айнұр Қуатқызы, Хабар 24. Шығыстан батысқа тауар тасу қарқыны үдей түсті. Жүк тасымалының көлемі ай сайын артуда. Бұған Қазақстан, Әзербайжан, Грузия мен Түркияның өзара бірлесіп, Транскаспий бағытын жетілдіру себеп болды. Бүгінде теңізаралық тасымалдау бағыты бір белдеу бір жол жобасының маңызды бөлігіне айналған. Қазақстан мен Әзербайжан бірігіп Каспий аралық бағыт бойынша жүк тасымалының логистикасын дамытуға күш салды. Атап айтқанда, қос тарап теңіздегі және жағадағы көлік инфрақұрылымын жаңғыртуға атсалысты. Нәтижесінде Қытайдан жеткізілетін тауар Еуропаға ешбір кідіріссіз жөнелтіледі. Көлік логистикалық бағыт Азия мен кәрі құрыл компаниялар үшін аса тартынды. Әзербайжанның мәркәзі Азия шығышы. Қытай, Орталық және Шығыс Азияға Әзербайжан кәсіпкерлері Қазақстан арқылы жол тартады. Қазіргі таңда Каспий, Шығыс пен Батысты біріктіретін аймақтық логистикалық хабқа айналды. Сондықтан Қазақстанның Әзербайжанмен арадағы көліктік жобалары тұтас Еуразия аймағы үшін маңызды. Жүк тасымалының әлеуеті жылына 15 миллион тоннаға жетуге мүмкіндік береді. Болашақта оны 25 миллионға жеткізу жоспарда бар. Биылғы жылдың алғашқы үш айында жүк тасымалының көлемі былтырғының 1-90-мен салыстырғанда 3 есе өскен. Сондай-ақ Баку, құрық Баку бағытымен жүретін пойыз вагондарының саны артып 53% ұлғайған. Ал Транскаспий бағыты арқылы тауарды контейнерлермен тасу 3 есеге өсті. Бүгінгі таңда Әзербайжан арқылы өтетін жүктің 90% транзиттік саналады. Оның ішіндегі Қазақстан арқылы өтетіндердің үлесі қомақты. Логистиканың үнемі жаңарып, инфрақұрылымның жаңғыруы бір белдеу, бір жол жобасының әлеуетін арттыратыны белгілі. Шығыстан батысқа, батыстан шығысқа жіберілетін жүк ағынының ұлғаятыны анық. Себебі компаниялар үшін мұндағы тасымал тарифі анағұрлым тиімді. Транскаспий бағытының бәсекеге қабілеттілігін арттыру мәселесі біртіндеп шешіліп жатыр. Ең алдымен бұл Қазақстан, Әзербайжан және Грузиямен арадағы бірыңғай тарифті енгізуге қатысты болмақ. Тараптар тауар тасымалының көлемін биыл 7 миллион тоннаға жеткізуді көздейді. Бақтоптаева, Шафак Алиева, Айдин Гасан, Хабар 24, Әзербайжан, Баку. Енді Бейжіңнен әріптесім Рауан Мыңбаев бізбен тікелей байланысқа шығып, форум барысынан ақпарат беруге дайын. Рауан, қайырлы таң. Шараның ашылу салтанатында көшбасшылар не деді, Рауан? Олар қандай мақсат мүддені көздеп отыр? Қайырлы таң, жансая. Форумның басталғанына санаулы сағаттар ғана болды. Әлгінде ғана әлемдік көшбасшылар тізгінді алып, өздерінің ұсыныстарын жариятты. Солардың қатарында тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаев та бол. Дәл осы жиында Нұрсұлтан Назарбаев Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпинмен бірлесіп қолға алынған бір белдеу бір жол бастамасының соңғы жылдары жеткен жетістіктеріне кеңірек тоқталды. Әсіресе Қазақстан қолға алған инфрақұрылымдық жобалар ерекше атап өтілді. Бұл іске біздің еліміз 30 миллиард ақш доллары жұмсағанын айрықша атап өтті. Еске сала кетейін, соңғы 2010 жылдан бері елімізде инфрақұрылымдық жобалар қарқынды түрде жүзеге асты. Оның ішінде Батыс Еуропа, Батыс Қытай сынды автокөлік жолдары, сондай-ақ пойыз жолдары, оған қоса да әуе қақпалары, құрғақ және теңіз порттарының құрылысы жүрді. Міне осындай қазақстандық жұмыстарда Қазақстан қолға алған жобаларды елбасы бүгінгі форум барысында ерекше атап өтті. Және де форум барысында Нұрсұлтан Назарбаев Еуразиялық экономикалық одақ пен Қытайдың бірлесіп қолға алған жобаларын және алдағы уақытта қандай жұмыстардың қолға алынатынын айтты. Еске сала кетейін, бүгінгі форум барысында Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин осы Жібек жолы бойында орналасқан мемлекеттердегі инфрақұрылымдық жобаларды толықтай қолдауға Қытай тарапы дайын екенін айтты. Бұл мәлімдемені Ресей президенті Владимир Путин де құп көрді. Дәл қазір елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың форум барысында сөйлеген сөзін бірге тыңдап көрелік. Президент осы соңғы жылдары бір белдеу бір жол аясында жеткен жетістіктер ерекше атап өткен болатын. Бірге тыңдайық. Қазақстан, где впервые председателем КНР была озвучена эта идея, с первых дней поддержала инициативу строительства пояса и пути. И сегодня, по итогам первого, я считаю, успешного этапа строительства одного пояса, одного пути,
уже можно ответить следующие успехи. Первое. Мир явно уже сильно устал от конфликтных геополитических концепций. Еще более тяготеет геоэкономике и совместному развитию. Один пояс, один путь олицетворяет гораздо больше, нежели просто комплекс новых возможностей для экономического сотрудничества. Инициатива отражает сильный исторический запрос от более 120 государств мира и безопасность, широкую торговлю и процветание. Форум барысында елбасы Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин көтерген бастамаларға толықтай қолдау білдірді. Еске сала кетейін, Си Цзиньпин осы Жібек жолы бойында орналасқан елдердің инфрақұрылымдық жобаларын Қытай тарапы толықтай қолдайтын айтқан болатын. Бұл пікірге Ресей президенті де қосылды. Әлгінде ғана президенттердің легі рет бойынша Мысыр президенті сөз алды. Жалпы бүгін форум аясында жоғарыда айтып өткенде 40-қа жуық мемлекет басшысы мен премьер-министрлері келді. Бірақ олардың барлығына бірдей сөз кезегі берілген жоқ. Тек 10 шақты президент мінберден сөз алды. Соның ішінде біздің тұңғыш президент елбасында болды. Жансая, әзірге мендегі бар ақпараттар еті осындай. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Рауан. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Рауан Мыңбаев, Бейжің, Қытай. Жалғастырамыз. Екінші форум мәні мен маңызы қандай болмақ? Форум барысында қадау-қадау ой айтылды. Ол қалай жүзеге асады? Осы орайда әлеумет танушы Айгүл Садуақасова мен сұхбаттасудың сәті түсті. Айгүл ханым, қайырлы таң. Форумнан сіз не күтесіз? Қайырлы таң. Форумға биыл көптеген елдер қатысып отыр. Бұл жерде үш күннің арасында көптеген алаңдар ашылуда. Оның ішінде тек қана экономикалық емес, биылғы жылдың ерекшелігі гуманитарлық конференцияда өтіп жатыр. Соның шеңберінде ұлы Жібек жолы кезінде қандай мәдениеттерді, білім, ғылымдың тасымалдаушы бір жолы болғандықтан, қазіргі таңда да бірінші меніңше осы ерекшелігі ол тек қана жол дәлізі болмай, сонымен қатар технологияларды, жаңа бір үлгілерді елден елге таратып, және елдердің арасында бір жақындасу орнатпақ. Бұл диалогтың бір жаңа формасы. Бірақ әрине біріншіден бұл жерге прагматикалық, экономикалық маңыз беріліп отыр. Сонымен қатар прагматикалық десек, бұл жерде ғылым да, білім да тығыз жүру керек. Сондықтан кеше гуманитарлық форум аясында осындай көптеген ойлар айтылды. Меніңше бұл жерде Қазақстанға беретінді әсері зор, және тек қана шекаралас мемлекеттер емес, кең ауқымды батыс пен Еуропаны байланыстыратын бір үлкен форум. Сондықтан нәтижесі меніңше өте тиімді болады деп ойлаймын. Айгүл ханым, дұрыс айтасыз, сөзіңіз аузыңызда. Енді елбасы Нұрсұлтан Назарбаев форум барысында Қазақстанның мүмкіндіктерін жіктеп шықты. Оларды дұрыс пайдалану керектігінде айтып өтті. Әлеуетіміз қаншалықты тиімді кәдеге жарап жатыр бүгінгі таңда? Бұл жерде біздің біріншіден адами әлеуетіміз, білім жүйесі бір қалыпты жүйеге түсті деп айтамыз. Қазіргі таңда және біздің болашақ бағдарламамыз арқылы қаншама 3-5 мыңдай жастарымыз білім алып келді. Біріншіден, әрине біздің тіл білім әлеуетіміз артты деп айтамыз. Қазіргі таңда белгілі-белгілі университеттерде біздің жас балаларымыз білім алып жатыр. Ал егерде нақты Қытайда алатын болса, қазіргі таңда 14 мың қазақ студенттері Қытай университеттерінде білім алып жатыр. Бұл да болашақта экономикалық, дипломатиялық, мәдени қарым-қатынастар нығайты түсуге өте үлкен бір үлесін әкеледі өзінің. Сонымен қатар, мысалы, шекаралас елдерді алатын болсақ, тура сондай жағдай. Қазақстан өзін Евразия құрлығындағы орталық мемлекет ретінде мәдениет, жаңа бейбітшілік және келісім саясатымен жан-жағын бір бітімгерлік және өзінің сондай бейбітшілік саясатымен танымал. Сондықтан осы жерде меніңше Қазақстанның әлеуеті осы жерден басым болады. Және осы үлкен дәліздің ортасында сондай бір бейбітшілік мәдениетін қалыптастыруға да біздің әлеуметіміз зор деп ойлаймын. Айгүл ханым, енді қарап тұрсақ, бір белдеу бір жол бағдарламасы Қытайдан Еуропаға жүк тасымалын оңтайландыруға бағытталған. Бұл біздің экспортымыздың артуына қандай жол ашады?
Егер де экономикалық көзғарасты айтатын болсақ, жүк тасымалы шынымен да экспорттық әлеуетті артыру керек. Ішкі өнім өсу керек бұл жерде. Елбасының бірнеше бағдарламаларының ішінде бұл инновациялық және ауыл шаруашылығына арналған үлкен-үлкен бастамалар. Сондықтан осы бастамалардың нәтижесі ары қарай осы тасымал жолымен өзінің экспорттық әлеуетін жоғарылату керек. Қазіргі таңда, енді соңғы 5 жылдың ішінде Қазақстан өзінің инфрақұрылым жүйесін жақсы деңгейге көтерді. Ал сол инфрақұрылымды жақсы пайдалану үшін әрине қазіргі таңда тауар өндірушілерге үлкен бір мақсат тұтып отырмыз. Сондықтан әрине бірін соңынан бірі арғарай ілесіп дамуға жол ашатын үлкен жоба деп ойлаймын. Рахмет, көп-көп рахмет сізге тұшымды сұхбатыңыз үшін айтар алғысымыз шексіз. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямызда «Бір белдеу, бір жол» форумының мән мен маңызы турасында ой бөліскен әлеуметтанушы Айгүл Садуақасова. Жалғастырамыз. Тегеран, Қытай, Қазақстан, Түркменстан, Иран темір жол бағытын жандандырып, жаңа инвесторларды тартуды жоспарлап отыр. Сарапшылардың пікірінше, көп тармақты жолдағы жүк тасымалын ұлғайтуға мүмкіндік мол. Иранда бұл бағыт қаншалықты танымал, толығырақ келесі материалымызда. Қытай, Қазақстан, Түркменстан, Иран темір жолы туралы 3 жыл бұрын айтылды. Қазір бұл жоба сынақ ретінде жұмыс істеп жатыр. Дегенмен шойын жолмен тауар тасымалдау жыл сайын дамып келеді. Иран жақын айларда Бейжіңнен 2 жүк контейнерін қабылдауды жоспарлап отыр. Сондай-ақ, биыл Тегеран бұл бағытпен техника ауыл шаруашылық өнімдерін тасымалдауды арттырады. Бұл жобаның Тегеран үшін саяси, экономикалық және әлеуметтік маңызы зор. Жалпы Иран, Қазақстан, Түркменстан және Қытай арасында бұл темір жол кең көлемде жұмыс істеу керек деген келісім бар. Бірақ қазір оның әлеуетін толық пайдаланып отырған жоқпыз. Иранда қазір кәсіпкерлердің бұл бағытқа қызығушылығы артқан, себебі осы темір жолмен жүк тасымалда өзге жолдарға қарағанда әлдеқайда арзан. Табиғат жанашырларда темір жолдың экологиялық таза және қоршаған ортаға еш зияны жоқ екенін айтады. Бұл бағытпен жүктердің тасымалданып жатқаны маңызды. Онымен Иранға да көптеген қажетті тауарлар жеткізіліп жатыр. Мысалы, бізге ауыл шаруашылық өнімдері, көлік құрал жабдықтары және өзге де көптеген тауарлар қажет. Иран сарапшылардың пікірінше, бұл темір жол Қазақстан үшін жаңа нарықтарға, мысалы, Үндістан мен Біріккен Араб әмірліктеріне шығуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ Иран Нұр-Сұлтан қаласын Чахар-Бахар портымен де тікелей байланыстырады. Ал алдағы уақытта жобаға Ресей мен Еуропа елдері қатысуы мүмкін. Арайлым Жақсылық қызы, Юлия Гнатюк, Дмитрий Лукша, Махмуд Махмуди, Хабар 24, Иран. Жаңа жібек жолы арқасында Қазақстан мен Германия арасындағы ынтымақтастық аясы кеңейіп жүр. Германияның басты темір жол тасымалдаушы компаниясы Deutsche Bahn бір белдеу бір жол жобасындағы Қазақстанның орнын жоғары бағалап отыр. Компанияның Еуразияда бизнес дамыту бойынша аға вице-президенті Уве Лойшнердің пікірінше еліміздің көлік тасымал саласындағы әлеуеті зор. Қазақстанда жүк тасымалы қарқынды дамып, жаңа темір жол хабтары мен теңіз айлақтары салынып жатыр. Неміс маманы Қорғас құрғақайлы Қазақстан 2019 жылы Қытай мен Германия арасында жаңа жібек жолымен 100 мыңнан аса контейнер жіберуді көздеп отырмыз. Сол себептен бұл біз үшін маңызды жоба. Ал Қазақстан негізгі серіктесіміз. Елдеріңіздің зор әлеуеті бар және оны сәтті жүзеге асыруда. Осының айқын дәлелі Қорғас. Темір жол байланысын жақсартуымыз керек. Алдағы жылдары жүк жеткізу мерзімін 14 күннен 10 күнге дейін қысқартып, тасымал құнын арзандатуға тырысамыз. Блокчейн секілді жаңа технологияларды енгізу алға басуымызға көмек береді. АҚШ, Біріккен Араб әмірліктері, Ресей, Бахрейн сынды бірқатар елдер Қазақстанның құрғақ саумалына қызығушылық танытып отыр. Қытай нарығында да құрғақ бие сүтіне деген сұраныс жоғары. Әсіресе фармацевтикалық компаниялар бұл өнімді тонналап алуға дайын. Былтыр құрғақ саумалдың экспорты 30 тоннаны құраған. Алайда бұл аз. Біріншіден экспорт көлемі мардымсыз. Екіншіден тиісті рұқсат қағаздарды рәсімдеу үдерісі ұзаққа созылып кетті. Бүгінде қазақстандық өнімнің саудасы тек Қорғас шекарааралық сауда орталығы арқылы іске асып жатыр. Құрғақ саумал өндірісі қарқын алған жағдайда қазақстандық экспорт үшін бір белдеу бір жол жобасының шарапаты тиер еді.
Бір белдеу, бір жол халықаралық жобасының шеңберінде Қазақстан мен Қытай арасындағы сауда әріптестігі ары қарай кеңейеді. Бұл ретте Қорғас трансшекаралық еркін сауда орталығының атқарар рөлі еселене түспек. Іске қосылған сәттен бастап 7 жылдың ішінде қос елден 24 миллион турист 40 миллиард юаньның саудасын қыздырған. Айта кетерлігі, Қорғас әлемдегі алғашқы еркін сауда орталығы саналады. 528 гектар аумақты алатын орталықтың 3-тен 1 бөлігі Қазақстанға тиесілі. Мұндағы алыс-беріс баж салығынсыз, яғни дьюти-фри негізінде жүргізіледі. Бұдан бөлек қос елдің азаматтары орталық аумағына жеке паспорт немесе иммиграциялық рұқсатнамамен кіре алады. Жалпы бір белдеу, бір жол бастамасын кеңейту кәсіпкерлерді іс басына көптеп тартуға жол ашты. Бүгінде Қорғас трансшекаралық орталықта 5000-нан астам Қытай және Қазақстан компаниялары жұмыс істейді. Осы жерде ісімізді дөңгелетіп отырмыз. Міне 5-ші дүкен аштық. Қараша айынан бері онлайн сауданы іске қосып, сауда айналымын 60%-ке ұлғайттық. Электронды коммерцияның жеке платформасында аштық. Онда Қазақстан мен Қытайдан миллионнан астам адам тіркелген. Сол арқылы күнделікті 800 мың юаньның тапсырысын қабылдап жатқан жайымыз бар. Өткен жылы шығыс Қазақстан мен Қытай арасындағы тауар айналымы 510 миллион доллардан асып жығылды. Оның ішінде экспорт көлемі 308 миллион долларды құрайды. Шекаралас елге өндірісті өлкеден әсіресе тазартылған және өңделмеген мыс қоспалары жөнелтіледі. Ал азық түлік жағынан күнбағыс майы, ет және бал өнімдерінің өтімі жақсы. Мәселен, ет өнімдерін аспан асты еліне өткізу барысын жеңілдету үшін Өскеменде Қытай стандартына негізделген зертхана салу жоспарланды. Бұған көрші ел 1 миллиард теңге бөліп отыр. Бұдан өзге жергілікті омарташылар да шетел нарығына шығуға мүдделі. Өткені Қытай елінің тәтті өнімге деген қызығушылығы жоғары. Өткен жылдың күзінде ол жаққа 2 партия бал жіберілген екен. Ал биыл наурыз айында 250 тонна бал экспортталған. Өңірдегі ең ірі бал өндіруші шаруашылығы қазір экспорттаушылар тізіміне еніп отыр. Барлығы да тұтынушыларға байланысты. Әсіресе Қытай ел тарапынан болатын сұраныстың маңызы зор. Америка, Монголия сияқты елдерменде іскерлік қарым-қатынас орнатып жатырмыз. Жалпы Қазақстанда жылына 15 мың тонна бал өндіріледі. Оның 5 мың тоннадан астамы ел ішінде қалады. Қалғаны жақын және алыс шетелдерге экспортталады. Әрине бұл көрсеткішті арттыруға да болады. Қытай Халық Республикасы басшысы Си Цзиньпин бір белдеу бір жол бастамасын көтергеннен бері жоба шеңберінде 125 мемлекет пен 29 халықаралық ұйым ынтымақтастық туралы 173 келісімге қол қойған. Алып жоба аясында елдер арасындағы ынтымақтастықты нығайтуға мүмкіндік беретін көптеген өнеркәсіптік және инфрақұрылымдық жобалар жүзеге асырылуда. Олардың басым бағыттары қандай? Экономика жаңалықтарының шолушысы Ғазиза Мұхамеджанова тақырыпты жалғастырады. Ғазиза, қайырлы таң, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы таң, Жансая. 6 жыл бұрын бір белдеу бір жол жобасының 5 негізгі бағыты айқындалған. Олар саяси, инфрақұрылымдық байланыс, еркін сауда, қаржылық интеграция және адамдар арасындағы байланыс. Инфрақұрылымды дамытуға арналған Қытай инвестициялайтын ірі магистральдар жайында сәлден соң жалғастырамын. Армысыздар. Аспан асты елінің компаниялары көптеген жобаларды қаржыландырумен айналысады. Бір белдеу бір жол аясындағы бастамалардың бірі Қытай-Лаос темір жолы. Ұзындығы 400 шақырым, басым бөлігі көпірлер мен жерасты өткелдерінен тұрады. Оған 40 миллион юань инвестиция тартылған. Тағы бір жоба Индонезиядағы темір жол құрылысы. 2017 жылы қытайлық корпорация Джакарта-Бандунг желісіне 11 жүрдек пойызын жеткізу туралы келісім шарт жасады. Пойыздардың жылдамдығы сағатына 350 шақырымға жетеді. Қытай жобаның сәтті жүзеге асырылатынына сенімді. Сондай-ақ Суэц каналының экономикалық аймағында Қытай Халық Республикасының 70-ке жуық ірі кәсіпорны жұмыс істейді. Қытайлық компаниялар Африка елдерін қосатын темір жол құрылысында да мердігерлік етеді. Өзге тақырыптарға ойыссақ, мемлекеттік ипотекалық бағдарламалар тұрғын үй нарығына жаңа серпін берді. Биыл наурыз айында қазақстандықтар баспана сатып алу және сату бойынша 19 мың келісім шарт жасаған. Қазақстан экономикасына сараптама жасайтын Ranking.kz порталына сүйенсек, мұндай үдеріс былтыр басталған 7-20-25 бағдарламасымен байланысты. 2018 жылы нарықтағы келісім шарттар саны 19%-ке дейін өсті. Жылдық өсімнің жоғары қарқыны биыл да сақталуда.
жеңілдетілген несемен баспана алғысы келетіндерге бағаның қымбаттағаны да кедергі болмаған. Мысалы, 2019 жылдың наурызында жаңа тұрғын үйдегі бір шаршы метрдің құны 278 мың тенге болған, яғни бір жылда баға 6% шамасында өскен. Баспана нарығында сатып алу сату келісім шарттарының үлесі бойынша Алматы алдыңғы қатарда. Өңірде 3,5 мыңнан астам келісім шарт жасалған, үштікке Ақтөбе және солтүстік Қазақстан облыстары кірді. Биыл қазақстандықтар 120 миллиард теңгеге 13 мыңнан астам көлік сатып алған. Қазавтожол акционерлік қоғамының 2019 жылдың 1-ші 90-ын қорытындылады. Оған сай бір көліктің бағасы орта есеппен 8 миллион теңгеден асады. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 9%-ке жоғары. Мұндағы отандық көліктердің бағасы нарықтағыдан айтарлықтай төмен 6,5 миллион теңге. Импорттық көліктің құны 10 миллион теңге көлемінде. Тіркелген тұтынушылар тобын тізбектесек, темір тұлпар сатып алғандардың 3-тен 1 бөлігі бағасы 5 миллион теңгеден аспайтын көлікті құнттаған. 12,14% 7 мен 10 миллион теңге аралығындағы көліктерді таңдаған. Айта кетейік, бұл нарықтың шамамен 27%-ын бизнес және премиум санаттағы, ал 11%-ын жаңа көліктерге тиесілі. Сараптамаға сай бағасы қымбат техниканың үлесі артқаны байқалады. Мамандар мұны бизнес санаттағы седандардың қол жетімділігімен байланыстырады. Еліміздегі ірі компанияларда 28 мыңнан астам бос жұмыс орны бар. Әсіресе жоғары жалақы төленетін өңірлерде қызметкерлерге деген сұраныс жоғары. Мысалға, Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары мен Атырау облысын атап өтуге болады. Жыл басынан бері жүргізілген тіркеуге сәйкес ірі және орта компанияларда 2,14 миллион адам жұмыс істейді. Көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 1,5%-ке жоғары. Energyprom.kz сараптама агенттігінің хабарлауынша, ең үлкен өсім тұрмыстық қызмет секторында байқалады. Өсім бірден 17,3%-тен асады. Сондай-ақ көтерме және бөлшек саудада қызметкерлер санының өсуі қарқыны жоғары. Көлік жөндеумен айналысатындар саны жылына 11,3%-ке көбейген, ал жылжымайтын мүлік саласында жұмыспен қамтылғандар санының айтарлықтай төмендеуі байқалады. Көрсеткіш бір жылда 28,7%-ке түскен. Валюта бағамына тоқталсақ, Қазақстан қор биржасындағы соңғы сауда-саттық нәтижесі бойынша ақш долларының бүгінгі бағамы 379 теңге 86 тиынды құрады. Шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 380-381 теңгеге сатып алуға болады. Мендегі ақпарат легі осындай, Жансая, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Ғазиза. Экономика жаңалықтарына шолу жасаған әріптесім Ғазиза Мұхамеджанова. Биыл Құрық теңіз порты арқылы 2,5 миллион тонна жүк тасымалдау жоспарланып отыр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1 миллион тоннаға көп. Екі жыл бұрын іске қосылған Қазақтың екінші теңіз порты бүгінде еліміздің транзиттік және экспорттық әлеуетін арттыруға зор үлес қосып отыр. Айлақтан тек Қазақстанның ғана емес, Қытай мен Орталық Азия елдерінің тауарлары Еуропаға тасымалданып жатыр. Қазір портта екі бірдей теміржол айлағы жұмыс істеп тұр. Әрқайсысы тәулігіне 50 вагон жүк сыйып кететін 4 бірдей алып кемені қабылдап жөнелте алады. Вагондар көпірден өтіп лифт арқылы кемеге тиеледі. Былтыр осы паромдық кешен арқылы 210 кемеге жүк артылған. Құрық портында теміржолдан өзге қуатты автомобиль айлағы бар. Ол жылына 20 мың көлікті қабылдауға қауқарлы. 2018 жыл бізге Құрық портына өте жақсы жыл болды деуге болады. Елбасының қатысуымен Құрық портында автомобиль құрамы ашылды. Көптеген шет елден өзіміздің жаңа осы Каспий теңізінде Әзербайжан, Түркменстан, Ресей өңірлерінен біздің әріптестеріміз келіп, бәрі өздерін ғон бағасын беріп, Құрық портын ашылу салтанатына қатысқан болатын. 2018 жылы тасымал көлемі 2017 жылға қарағанда 10%-ға көп болды. Ол 1 миллион 610 мың тонна 2018 жылы тасымалданды. Кемелердің саны 453 кемені біз бір жылда өндедік.
Елімізде екінші теңіз портының іске қосылуы аймақтағы әлеуметтік мәселенің шешілуіне де жол ашты. Қазір жаңа портта 300-дей адам еңбек етуде. Жұмысшыларға арнап 120 адамға жатақхана тұрғызылды. 25 жастағы Азат Арықбаев үш тілді еркін меңгерген білікті маман. Ол порттағы халықаралық талапқа сай жабдықталған қызмет көрсету орталығында еңбек етеді. Жақын жердегі жатақханада тұрады. Жұмыс пен баспана мәселесі шешілген жас маман жақында отау құрып отбасылы болыпты. 2018 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап жұмыс жасап келе жатыр. Осында біз деген мен экспедиторлық бөлімінің маманы боламын. Осында жолаушылар мен жүргізушілердің құжаттарын рәсімдейміз. Бүкіл жұмыс автоматты түрде жүргізіледі. Осында таза әрі әдемі ғимаратта отырамыз. Құрық порты Транскаспий халықаралық көлік дәлізінің ең маңызды бөлігі. Әзірге тек Әзербайжан порттарымен әріптестік орнатқан порт басшылары алдағы уақытта өзге порттармен де байланысты арттыруды көздеп отыр. Жыл соңына қарай Иран мен Түркменстан елдеріне жүк тасымалдана бастайды. Осылайша жылдық қуаты 6 миллион тоннаны құрайтын құрық порты келер жылдары толық күшінде жұмысын бастамақ. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев және Сұңғат Төлебаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Оралдық кеме құрастыру зауыты Нұрсултан атауын еленген жаңа кемені суға түсірді. Су көлігі шекара қызметінің тапсырысымен жасалған. Келешекте еліміздің Каспий теңізіндегі шекарасын қорғап, қарақшылық әрекеттер мен контрабандалық операцияларға тойтарыс береді. Барыс жобасымен жасалған бұл 6-шы кеменің қару-жарағы мен байланыс құралдары толықтай жаңғыртылған. Бұл оралдық зауытта құрастырылған 30-шы су көлігі. Кеме жасау үстінде көп нәрсе үйрендік, мол тәжірибе жинадық деп сеніммен айталамыз. Оған осы кеменің жауынгерлік мүмкіндіктері айқын дәлел. Ұзындығы 42 метр болатын су көлігі 5 балдық теңіз дауылына төтеп бере алады. Салмағы 240 тонна. Су тұтатын қондырғының көмегімен теңіз бетінде 5 тәулік бойы жүзе алады. Су асты диверсанттарымен күреске арналған арнайы жабдықпен қамтылған. Қауіп төнген жағдайда жау нысанына 5 шақырым жерден соққы беріп, жойып жібереді. Тек қана су бетінде емес, суның астында да локация станциялар бар. Соған байланысты жаңа техника ретінде көп өзгерістер болып жатыр. Біздің шекара қызметшілер осындай корабльді пайдалану үшін өте қуанышты. Барыс жобасындағы мұндай кемелерді құрастыруысы 13 жыл бұрын қолға алынды. Оралдықтар үшін әр кеменің теңізге аттануы зор қуаныш. Проект, который следующий, они планируют сделать этот проект Кемергер. Келешекте Кемингер атты жоба аясында су ығыстырғыштық салмағы 550 тонны болатын кеме құрастыру жоспарда бар. Біз бұл тапсырысты да ойдағыдай орындауға даярмыз. Еліміздің 1800 шақырым болатын теңіздегі шекарасын өңірімізде жасалған отандық кемелер күзетіп жүр. Сондықтан біз еліміз үшін шын мәнінде өте қажетті өнім өндіріп жатырмыз деп мақтанышпен айта аламыз. Индустриалдық инновациялық даму бағдарламасының аясында зауыт үлкен қолдау алды, мемлекеттік тапсырыс алды. Сол зауыттың модернизациялаудың бір нәтижесі. Алдағы уақытта біз бұдан да үлкен кемелерді дайындауға зауытты соған сәйкес дамыттық. Мемлекеттің қамқорлығымен осындай отандық өнімді шығару біз үшін өте маңызды. Шекара қызметі кеме құрастыру зауытымен қарым-қатынасын үзбек емес. Мәселен, жағалау қызметі үшін кемелерді орналастыру жүйесімен жаңа айлақтар ауадай қажет дейді мамандар. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Ақтауға достық сапармен Иранның жауынгерлік кемелері келді. Бұл Иран теңізшілерінің еліміз тәуелсіздік алғалы Қазақстанға жасаған екінші сапары. Ақтау теңіз портын аялдаған меймандарды Қазақстанның әскери теңіз күштері салтанатты түрде қарсы алды. Әскери оркестрдің сүйемелдеуімен күй тартылып, ән шырқалды. Джошан және Сепар Иранның ең үлкен су көліктері. 1500 тонна су ығыстыра алатын қуаты бар. Экипаж құрамы 120 адамнан тұрады. Ирандықтардың басты мақсаты қазақстандық әріптестерімен өзара байланысты нығайту. Олар Ақтауда 3 күн аялдауды жоспарлап отыр. Киелі Маңғыстаудың тарихи жерлерін аралап, түрлі кездесулер
Каспий достық тенгізі. Біз секілді оны жағалай орналасқанын барлық ел тұншықты қалайды. Тенгіз бәрімізге ортақ, сондықтан да оны қорғау міндетіміз. Сапар барысында қазақстандық әріптестермен тәжірибе алмассақ дейміз. Бүгінгі кездесу екі ел арасындағы әскери әріптестіктің негізінде жүзеге асты. Бұған дейін Қазақстанның әскери теңізшілері Иран еліне барып қайтқан еді. Мұндай сапарлар достық қарым-қатынасты нығайтып, Каспий теңізіндегі қауіпсіздікті қамтамасыз етері сөзсіз. Жайық Каспий бассейнінде көктемгі балық аулау маусымы аяқталды. Биыл ауа райының жылы болуына орай су маржандары өзенге ерте шықты. Соның нәтижесінде Атырау балықшылары бір маусымда 1000 тоннадан астам балық аулап үлгерді. Көктемгі тартымды табысты аяқтаған балықшылар бекіре шабақтарын өткізетін зауыттарға 60 дана бағалы бекіре балығын тапсырды. Өткен 90 айындағы апатты жағдайдан соң жайықта қадағалау күшейді. Тартым басында балықшылардан өзге инспекторлар, ихтиолог мамандар бірлесе жұмыс атқарып жатыр. Олар Каспий теңізіне өзенге беттеген балықтың жай-күйін бақылайды. Қазір шығып атқан балықтардың бәрі сау, ешқандай не аурулар байқалмайды. Қазіргі балықтардың бәрі ұлдырықтармен. Ол заңдыры себебі табан жайын мөңке сазан балықтары жылдар бойы қалыптасқан дағды бойынша тұқым шашуға тұщы өзенге келеді. Бассейндегі балық қорын сақтау үшін бүгіннен бастап өндірістік кооперативтер балық аулауды тоқтатты. Ендігі мәселе су маржандарын браконьерлерден қорғау. Әдетте өндірістік кооперативтердің балық аулайтын өзіндік стандарты бар. Онда ауралдарының биіктігі болмаса ұзындығы ғана емес, әрбір көзінің өзіндік стандарты бар. Мына қараңыз, мынау шамамен 34-48 мм-лік. Яғни ұсақ балықтар шығып кетеді, тек қана ірісі ауланады. Ал енді мына қараңыз, мынау браконьерлік аурал. Бұл Қытайдың сеткісі деп аталады, немесе бұны көбіне жаңағы қарақшылық құрал деп айтады. Қараңыз, бұған түскен балық емес, мына адамның өзі шырматылып жатыр. Биыл жылдағы қарағанда бекіре тұқымдастарда өзенге көптеп кіре бастаған. Осы уақыт ішінде кооперативтер облыстағы бекіре шабақтарын өсіретін екі зауытқа 60 дана шоқырмен бекіре тапсырыпты. Тіпті соңғы 15 жылда мүлде көрінбеген бекіре тұқымдастарына жататын пілмай балығы да шықты. Былтырғы балық қырғынынан көзі қорыққан балықшылар биыл ата кәсіптен қол үземіз бе деп қорыққан. Шүкір жайықтың қазынасы тартылмапты. Қыстағы балықтар кішкентай не болғаннан кейін болмай қала ма деп еді, қазір жақсы болып жатыр. Бір тартымға сол жарты бұрозда шығып жатыр, енді жоқ емес, жақсы. Үш тонна, төрт тонна, бес тонналар шығып тұр. Жаман емес, енді былтырға қарағанда жақсы өтеді. Ереже бойынша жайық Каспий өзендері мен Каспий теңізінен кооперативтер 14,000 тонна балық аулауы тиіс. Қазір 1,000 тоннадан астам су маржаны сүзілді. Ендігі кәсіп күзде жалғасады. Арыстан Бекенжи, Амантай Матинов, Жандос Рахмутуллин, Хабар 24, Атырау. Семейде облыстық жастар форумы өтті. Оған қоғам белсенділері, спортшылар және жұмысшы жастар қатысты. Жиналғандар бүгінде мемлекетімізде жас азаматтар үшін сапалы білім алып, лайықты еңбек етуге барлық жағдай жасалғанын атап өтті. Сондықтан да олар тұрғындарды еліміздің дамуына серпін беретін алдағы маңызды саяси науқанға белсенді қатысуға шақырады. Біздің еліміздің ертеңін айқындайтын, болашағымызды бағдарлап беретін жетекшімізді таңдауға барлығымыз қатысуымыз керек деп ойлаймын. Және де өзіммен қатарлас, және де бірінші рет қатысқалы отырған жастарды осы науқанға бір ауыздан шақырамын. Тілшілеріміз оқиға орнында жүр. Новости – наша жизнь. Біз Европадағы ең ірі жел электр станцияларының біріндеміз. Өрт сөндіру көлігінің үстіне мініп алып. Қойтса погружаться на глубину до 20 метров.
Мы видим, что в Берлине неспокойно, стражи порядка констатируют десятки задержаний. Их задача принять со спутника сигнал и распространить на близлежащую территорию. Впрочем, тысячи казахстанских семей так никогда и не забудут об испытаниях на Семипалатинском ядерном полигоне. Астана опера, мемлекеттік опера және балет театры. Бұл елорданың сол жағалауында орналасқан сәулеттік үлгісі ерекше нысанның бірі. Үш жеті лотереясы. Үш санды тап. Күн сайын ұтысқа ие бол. Ұтыс тігу 100 теңге. Толық ақпарат sjuldiz.kz сайтында. Бірлік пен бейбітшілік тұғырлы тәуелсіздігімізбен бірге жасасып келе жатқан киелі ұғымдар. Мемлекет басшысы дер кезінде ұтқыр шешім қабылдап, саяси тұрақтылықты сақтай білді. Бұл атыраулық этнос өкілдерінің пікірі. Бүгінде Атырау облысында 80-нен астам ұлт пен ұлыстың басын қосатын 20 этномәдени бірлестік бар. Олар алдағы маңызды саяси науқанға белсене қатыспақшы. Біздің қазір қойған мақсатымыз сайлауға бару, дауысын беру, өзінің үкімет үшін, өзінің ел үшін, өзінің бейбітшілік сондай азаматтық борышымыз жасау міндеттіміз. Соны бәріміз сайлауда келу сұраймыз. Өзіміз елімді көркей берсін деп ойлаймын. Алдағы кезектен тыс президент сайлауына орай, Оралдағы сайлау комиссияларының құрамына мыңнан астам бюджеттік сала қызметкерлері кіріп отыр. Ал елордада көп балалы және тұрмысы төмен отбасыларды қолдау үшін жергілікті бюджеттен қосымша қаражат бөлінеді. Осы және өзге де ақпаратты әріптесім Данияр Сұлтанұлы баспасөзге шолу айдарында айтып береді. Данияр, қайырлы таң, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы таң, жансая. Отандық мерзімді баспасөз беттерінде жарық көрген аскер мақалаларға бірер секундтардан соң тоқталам. Оралда сайлау комиссияларының құрамына мыңнан астам бюджеттік сала қызметкері енгізілді. Олардың жартысының көбі қаладағы мектеп мұғалімдер деп жазады Орал апталығы. Жалпы осы адамдардың барлығын формальды түрде түрлі саяси партиялар мен қоғамдық ұйымдар ұсынған дауыстарды санаудың барынша ашықтығы мен адалдығы үшін сайлау комиссияларының құрамдары саяси партияларының кандидаттарынан құралатын заң нормасы осындай дейді Батыс Қазақстан облысы сайлау комиссиясының төрағасы. Саяси партиялар мен қоғамдық ұйымдар әрбір аумақтық комиссияға бір кандидаттан ұсынады. Осы кандидатуралардан жергілікті мәслихаттар сайлау комиссияларында комиссиялардың түпкілікті құрамын қалыптастырады. Бұл ретте сайлау комиссиялары мүшелерінің өздері осы партиялардың мүшесі бола алмайды. Мен олардың қарапайым өмірде кім болып жұмыс істейтінін білмеймін. Осы жылдың бірінші қыркүйегінен бастап, елордадағы көп балалы отбасылардан шыққан мектеп оқушылардың түгел дерлігі тегін ыстық тамақпен қамтылады. Бұл туралы Нұрсұлтан қаласының әкімі Бақыт Сұлтанов мәлімдеді. Айта кетейік, бұған дейін тек қана бастауыш сынып оқушылар ғана ыстық тамақпен қамтылып келген. Жалпы
қаладағы көппалалы отбасылар мен тұрмыс төмен отбасыларды қолдау мақсатында қыруар көлемде қосымша қаржы бөлініп отыр. Осы жазда көппалалы отбасылардан шыққан 10 мың балаға жазғы демалыс орындарына тегін жолдама беріледі. Бұл мақсатта 500 миллион теңге қаржы бөлінеді. Сонымен қатар аз қамтылған және көппалалы отбасылардан шыққан елордалық оқушыларды мектеп формасымен қамтамасыз ету мақсатында бюджеттен 638 миллион теңге. Осы санатқа жататын отбасылардан шыққан балдырғандарды балабақшамен қамтуға 513 миллион теңге қаржы қарастырылған. Киногерлер үшін биылғы жылдың ең жағымды жаңалығы кинематография туралы заңның қабылдануы болды. Бұған дейін тек қана мәдениет туралы заңның қосалқы бөлігі ретінде қарастырылып келген кино мәселелер енді өз алдына еншалып, дербес талаппен қағидаларын қабылдады. Әйтсе де заң қабылданғанымен бірқатар түйткілдердің бар екен алға тартады кейбір отандық киногерлер. Пікірге назар аударсақ. Кинематография туралы заң екенін жалпы білгенімізбен, оның қай тұсы киногерлерге пайдалы екенін аңғару қиын. Бұл құжаттан екі қоптарлық дүниені айтуға болады. Оның біріншісі – телеэкран мен кинотеатрларда кезгелген фильмнің мемлекеттік тілде көрсетілуі. Екіншісі – арнайы сараптамалық орталықтың құрылатыны. Бұл жағдайда сарапшылар әр фильмге баға беріп, отандық кино нарығын бақылауда ұстап отырар еді. Мен де әзірше осы баспасөзге шығудың келесі шығарылымда тағы да қауышатын боламыз. Жансая. Рахмет, Данияр. Естеріңізге сала кетейік, баспасөзге шолу жасаған әріптесім Данияр Султанұлы Қостанай. Жалғастырамыз. Алматыда шағын және орта бизнесті қолдаудың жаңа бағдарламасы таныстырылды. Азық түлік, жеңіл өнеркәсіп және құрылыс материалдарын өндіруге негізделген жоба Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп дайындалған. Кәсіпкерлер жас мамандарға өз кәсібін ашу тетіктерін түсіндірді. Қазір бұл ауданда 29 өнеркәсіп жұмыс істеп тұр. Ондағы өндірілетін өнім көлемі жыл сайын 12%-ға артып келеді. 600-ден астам адам жеке кәсібін дөңгелетіп отыр. Сондай-ақ жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы аясында жастар және де білікті мамандар да екі қолға бір күрек тауып келеді. Сейчас мы активно ведем с промышленными предприятиями эту программу. Осы бағдарлама аясында аудандық әкімшілікте кәсіпкерлікті қолдауға арналған кабинет ашылады. Онда Атамекен кәсіпкерлер палатасының өкілдері өз ісін бастағысы келетін жастарға кеңес беруге дайын. Яғни ол бизнес жоба жасап, салық жөнінде мағлұмат беріп, статистикалық мәліметтер жинауға көмектеседі. Ең маңыздысы бұл қызметтің барлығы тегін. Әлия іздестірушілер экспедициясы кезекті сапарға аттанды. Олар бұл жолы Ресейдің Тверь облысындағы Оленин ауданына барады. Сол жерде халықаралық естелік вахтасы акциясы өтеді. Ақтөбелік іздестірушілер тобы 30 жылдан бері Ресей, Украина мен Беларусь елдеріне барып, хабарсыз кеткен жауынгерлердің зиратын іздеумен айналысады. Осы уақыт ішінде жүздеген адам туралы ақпарат жинады. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз Ақсауле Байменшина тарқатады. Артем Трухан экспедиция құрамына 12 жасында келді. Басында ел көру үшін ергенін айтады. Іздестіру жұмыстарының маңыздылығын түсінгеннен кейін 4 жыл қатарынан өзі сұранып барған. Биыл да сапарға аттанғалы жатыр. Я повзрослел, поумнел, стал. Осы жылдар ішінде есейіп көп нәрсені түсіндім. Экспедиция хабарсыз кеткен жауынгерлердің тума-туыстары үшін керек. Олар өздерінің аталары туралы ақпарат білгісі келеді. Бұл жұмыстар менің мінезімді, көзқарасымды өзгертті деуге болады. Іздестіру тобы 30 жылда бірнеше рет жаңарды. Қазір құрамында жастар көп. Топтың мақсаты соғыс жылдары қаза тапқан жауынгерлердің жатқан жерін анықтап, олар туралы дерек жинау. Осы уақыт ішінде 3000 қазақстандық жауынгердің сүйегін арулап қайта жерлеген. Хабарсыз кеткен 100 адамның аты жөнін анықтаған. 6 жыл бұрын Ресейдің Тверь облысында ескерткіш тақта орнатып қайтты. Ол аймақта Ақтөбеде жасақталған 101-ші атқыштар дивизиясы жаумен шайқасқан еді. Қаза тапқандарын сүйектеріне алып келіп, осы өздерінің ауылдарына, елге жерлейміз деп ойымен баратын біріншіден. Екіншіден өзімді атам сол Ұлы Отан соғысында жоғалып кеткен сол Ленинградский фронт жаққа кеткен Ржевтің аржағына. Іздестіру тобы майдан даласынан табылған заттарды Ақтөбедегі Әлия музейіне тапсырады. Музейде 9000-нан астам жәдігер болса, оның ішінде қазақстандық жауынгерлер ұстаған қару жарақ, оқ дәрілер де бар. В 2019 году им исполнилось 30 лет, как они занимаются этим
делают. Они каждый год едут в места, которые воевали наши солдаты. Соғыс кезіндегі қару, біздің аталарымыздың пайдаланған суларды біздің жердің астынан қазып, тауып алып келген біздің жаңағы іздестіру тобымыз бізге осы мұражайға әкеліп, мінекей өзіміз бізді экспонат ретінде осы жерге қойып отырмыз. Жалпы соғыс жылдары 122 мың ақтөбелік майданға аттанса, оның 36 мыңы қайтпай қалды. Өңірден 35 кеңес одағының батыры шықты. 9 жауынгер даңқ орденінің иегері атанды. Ақсәуле Байменшина, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, хабар 24. Данил Фоминых велоспорттан Азия чемпионы атанды. Қазақстандық спортшы жекелей сында топ жарды. Ташкентте өтіп жатқан құрлық біріншілігінде бұған дейін біздің жігіттер командалық жарыста жеңіске жеткен болатын. Спорт әлемінде көзге де жаңалықтар алдағы топтамада. Қазақстан құрамасының 4 боксшысы Азия чемпионатының алтынына таласады. Бүгін Елорда уақытымен түскі 12-де құрлық біріншілігінің финалдық жекпе-жектері басталады. Бангкок қаласындағы шаршалаңға 60 келі салмақтағы Зәкір Сафиулин шығады. Оның қарсыласы монголиялық Зендбатар Эрдинабад. 75 келіде Тұрсынбай Құлахмет үндістандық Ашиш Кумармен кездеседі. Бек Нұрмағанбет пен филиппиндік Джон Марвин 81 келінің мықтысын анықтайды. Аса ауыр салмақта Қамшыбек Қоңқабаев өзбек Баходир Жалоловпен жұдырықтасады. Шайбалы хоккейден Қазақстан құрамасы Елордада өтетін әлем чемпионатына тыңғылықты дайындалып жатыр. Элиталық топқа оралуды көздейтін жерлестеріміз біріншілік алдында басты қарсыласы белорус хоккейшілерімен жолдастық кездесу өткізді. Барыс аренадағы матчтың негізгі және қосымша уақыты тең аяқталып, жеңімпаз буллитте анықталды. Бұл ойында белорус құрамасы 5-4 есебімен басым түсті. Қазақстан сапынан Никита Михайлов пен Антон Сагадеев мергендік танытты. Дастин Бойт пен Дмитрий Шевченко да қарсыластар қақпасын дәл көздеді. Бүгін Андрей Скабелка шәкірттері әлем чемпионатындағы тағы бір қарсыласы Оңтүстік Кореямен шеберлік байқасады. Барыс аренадағы жолдастық кездесу кешкі 7-де басталады. Әзірге айтарымыз осы, хабар 24 арнасы қосулы болсын.